Ассаламу алейкум, еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстан мен сауда әріптестікті тереңдетуге бейілді 8 мемлекет елімізге жаңа елшілерін жіберді. Бүгін Ақордада мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова Филиппин, Чад, Эквадор, Экваториялық Гвинея, Непал Федеративтық Демократиялық Республикасы, Аргентина, Мексика Құрама Штаттары және Йемен елдерінің дипломаттарынан сенім грамоталарын қабылдады. Мемлекеттік хатшы елшілерге қазақ елі де сенім артатынын жеткізіп, Қазақстан қолға алып жатқан ірі жобалар мен жаңа стратегия жөнінде кеңінен әңгімеледі. Бұл сегіз елдің әлеуеті әрқилы. Еліміз үшін сыртқы саясатта олардың әрқайсымен байланысты нығайту маңызды. Бізге керегі достық пен берекелі сауда. Әріптес мемлекеттер Қазақстанның ядролық қаруды бейбіт мақсатта қолдануы және терроризммен күрестегі бастамаларын қолдайды. Қарақұрлықтағы Чад мемлекеті 2016 жылғы зілзала кезінде қол ұшын созған қазақ жұртына алғыс айтты. Шалғайда жатса да Мексика мұнай мен газ, уран өндірісінде Қазақстанмен әріптестік орнатуға ниетті. Дипломатиялық миссия жетекшілерінің әрқайсысы қазақ елімен қарым-қатынасты тереңдетіп, саяси мәдени байланыстарды нығайтуға күш салатындықтарын жеткізді. Ең бастысы цифрлық технологиялар мен инвестиция тартуға уәде етті. Мексико бен Казахстан. Қазақстан Мексика үшін өз аймағында мұнай және газ, уран өндіру мен энергетика саласындағы көшбасшы ел ретінде танымал. Қарусыздану, ядролық қаруды бейбіт мақсатта қолдану, қоршаған ортаны қорғау туралы бастамаларын қолдаймыз. Қос елдің президенттері соңғы уақытта үш рет кездесті. Биыл біз энергетика саласымен мәдени байланыстарды нығайтатын маңызды құжаттарды дайындауға кірістік. Бұдан өзге инвесторлар құқығын қорғау мен қосарланған салық салуды болдырмауға бағытталған тағы екі құжатты қолға алу жоспарда бар. Мен Непалдың атынан Қазақстан билігіне сенім грамотасын тапсырған ең бірінші елшімін. Мемлекеттік хатшымен аймақтағы халықаралық ахуалды талқыладық. Екі ел бірлесіп ауыл шаруашылығы, химия өнеркәсібі, туризм, банкісі, көмірсутек, шикізатын өндіру және тасымалдауды дамытуға ниетті. Непал Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы сенімді серіктесі. Қазақстан осы ұйымның негізін қалаушылардың бірі. Біздің ойымызша, аймақтық форумдағы алаң оңтүстік Азиямен диалог орнатуға септігін тигізеді. Қазір Қазақстанда 1 миллионнан астам шағын және орта бизнес субъектілері бар. Олардың 45%-ын әйелдер басқарып отыр. Бүгін Астанада ұлттық экономика министрлігі, даму кәсіпкерлікті дамыту қоры, Еуропалық қайта құру және даму банкінің қатысуымен үйлестіру комитетінің 5-ші кездесуі өтті. Жоғарыдағы мәліметтер сонда айтылды. Жалпы бизнеске бұрындылардың көптеп бет бұруына Еуропалық қайта құру және даму банкі мен ел үкіметі бірігіп қолға алған бизнестегі арулар бағдарламасы оң әсер етті. Бұл бағдарлама шеңберінде өткен жылдың өзінде 62 жоба қолға алынған, халықаралық қаржы институтын әсіресе аймақтармен жұмыс істеу қызықтырады екен. Және бизнес саласында агробизнес, машина құрастыру, туризм, логистика, транспорт бағыттарына басымдық береді. Банк қазір Қазақстандағы қаржылық кеңесшілерді оқытуды қолға алған. Біз тек Қазақстанды кәсіпкерлермен ғана емес, консультанттармен де жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл олардың өсуіне үлкен мүмкіндік. Олар қазақстандықтарға сапалы қаржылық көмек көрсете алу керек. Одан бөлек бізде 2000-ға жуық халықаралық сарапшылардың мәлімет базасы бар. Олар қазақстандық кәсіпкерлерге бизнестің қыр-сырын үйретуге, ісін дамытуға кез келген кезде көмек көрсетуге әзір. Былтыр елімізде 86,2 миллион тонна мұнай өндіріліп, соның шамамен 70 миллион тоннасы экспортталған. Ал биыл 87 миллион тонна мұнай өндіру жоспарда тұр. Бұл туралы бүгін энергетика министрлігінің алқа отырысында айтылды. Министр Қанат Бозымбаев былтыр Қазақстан үшін отын энергетикалық секторда рекордтық жыл болғанын айтты. Мысалы, газ өндіру көлемі 2016 жылмен салыстырғанда 14%-ға өсіп, 52,9 миллиард текше метрге жеткен. Биылғы жоспар 53,5 миллиард текше метр. Ал өндірілген электроэнергиясы 102,3 миллиард киловатт-сағаттан асқан. Қазақстаннан алғаш рет Финляндия мен Жапонияға көмір экспортталғанын айта кеткеніміз жөн. 2017 жылы көмір өндіруші компанияларымен 106,7 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 108,3% құрады. Қазақстанның электр станцияларына 56,3 миллиард тонна көмір жеткізілген. Ол өткен жылмен салыстырғанда 14,4%-ға ұлғайды.
Жергілікті жерлерде мемлекеттік жекеменшік әріптестік мәселесімен айналысатын нақты мекеме жоқ. Бүгін Сенат комитетінің отырысында депутат Сәрсенбай Еңсегенов осылай деп мәселе көтерді. Депутат облыстарда консультациялық қолдау мекемелері ашылған, бірақ анау айтқандай нәтиже жоқ дейді. Ал әкімдіктерде кей басқармалар бұл істі өз жұмысымен қатар алып жүретін көрінеді. Сосын жұмыс өнбей тұр. Айталық күні бүгінге дейін мемлекет пен жекеменшіктің әріптестігі аясында жергілікті жерлерде 125, ал республикалық деңгейде небәрі 4 жоба жүзеге асқан. Саланы әлгері бастырмай тұрған осы және өзге де олқылықтарды атаған сенатор қолданыстағы заңға бірқатар өзгеріс енгізуді ұсынды. Облыстық әкімдіктерде мемлекеттік жекешелік әріптестік мәселесі барлық басқармаларға бөлініп берілген. Бірақ олардың бұл мәселемен айналысатын осы саланы жетік білетін мамандары жоқ. Бұл басқармалардың өзінің жұмыстары бар. Өз жұмыстарынан босамайды. Сондықтан оны іске асыру үшін қазіргі кезде жергілікті жерлерден арнайы бөлім немесе арнайы басқарма құру қажеттілігі айтылып отыр. Шын мәнінде аудандық деңгейде мемлекеттік жекешелік әріптестік жөнінде мүлде түсінік жоқ деп айтуға болады. Әрине, жаңа жүйені жатырқамай, ұңғыл-шұңғылын ұғып, қайыл қадірінше игеріп жатқан аймақтар да бар. Мысалға, Атырау облысын айтайық. Мұнайлы өңірде биыл жергілікті кәсіпкерлер жалпы құны 20 миллион теңгенің бірнеше жобасын жүзеге асырады. Бұл 1000-ға тарта жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бермек. Арыстанбек Кенже осы өңірден. Атырау қаласында ақылды көше шамдары жағыла бастады. Бүгінде облыс орталығындағы 194 көшенің 19-ына осындай жарық жеткізілді. LED шамдалдарының іске қосылуына байланысты қалалық билік өткен 2 айда 1 миллион теңгеде пайда тауыпты. Аталған жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жүзеге асуда. Оған жеке кәсіпкер 2 миллиард 300 миллион теңге ақша құйған. Мы получаем гарантированный заказ, во-первых. Бұл біз үшін кепілді де тұрақты тапсырыс. Екіншіден салынған қаржының қайтарылуы. Сосын жобаны басқару шығынын мемлекет төлейді. Сондай-ақ облыста өкпе аурулы ауруханасы жанынан диагностикалық орталық ашылмақ. Орталық өкпе дертін асқынбай тұрып анықтайтын арнайы аппараттармен жабдықталады. Онан өзге облыс орталығында 250 орындық емхана салынады. Ал қала іргесіндегі Ақсай селосында сыйымдылығы 10 000 тонналық көкөніс қоймасы мен аумағы 1 гектар жылыжай құрылысы жеке кәсіпкерлердің есебінен жүзеге аспақ. Мемлекетке біріншіден беретін пайдасы ол ұзақ мерзімде инвестиция тарту. Екіншіден жаңа технологияларды енгізу арқылы жобаларды басқару барысында жаңа менеджменттерді басқару менеджментін енгізу және де атқарылатын қызмет сапасын көтеру болып табылады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы аясында биыл мұнайлы өңірде жергілікті бизнес өкілдері 20 миллион теңгенің жобасын жүзеге асырмақ. Нәтижесінде 1000-ға тарта жаңа жұмыс орны ашылады деген жоспар бар. Атыраудан Арыстан Бекенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар. Биыл агроөнеркәсіп кешенін субсидиялауға ел қазынасынан 222 миллиард теңге қарастырылып отыр. Әрине, әр тиынның сұрауы бар, салалық министрлік көмек қаржы бөлінетін субъектілерді қатаң іріктейді. Субсидия түрлері де жуырда қайта қаралғаны белгілі. Нәтижесінде қайтарымы жоқ деген кейбіреулер мүлдем жойылып, қайсыбіріне қатысты критерийлер өзгерді. Оларға әріптесім Риат Шони кеңірек тоқталады. Қуат Арынов жетекшілік ететін шаруа қожалығы асыл тұқымды малдарды семіртіп сатуды қолға алған. Жалпы қожалықта зеңгі баба төлінің 200, ал қойдың 900 басы бар. Былтыр Қуат Арынов асыл тұқымды малға 4 миллион теңгеден артық субсидия алған. Шаруа мемлекеттің мал шаруашылығына деген қолдауын пайдаланып, кәсіптен нәсіп табуды жалғастырмақ ниетте. Осы жоспарымыз жаңағы мал бордақылауды көбейтіп, үлкейтіп, жаңағы мал өсіруді көбейтіп, жаңағы ет өнімін сапалы түрде арттыру және халыққа өткізу. Қазақстанға бұрынғыдай шетелдік асыл тұқымды ірі қара көптеп әкелінбейді. Былтыр бұл бағыттағы субсидия алынып тасталған. Себебі де жоқ емес бар. Елде Ангус, Герифордсында асыл тұқымды мал жеткілікті және оған мемлекеттік қаржыны ысырапсыз жұмсаудың қажеті жоқ. Оның үстіне отандық зеңгі баба төлдерінің санын еселеп арттыру маңызды болып тұр.
Демек, Қуат Әрінов секілді жандар мал шаруашылығын одан әрі дамыталады. Ал қазіргі таңда ауыл шаруашылығы министрлігі 65 субсидияның тиімсіз деген 11-ін мүлдем алып тастап отыр. Оңтайландыру нәтижесінде мемлекеттік бюджеттен бөлінетін қаражатын 25 миллиарды үнемделді. Осы үнемделген ақша басты бағыттарға жұмсауға мүмкіндік пайда болды. Енді жалпы алғанда осы қолданылған шаралар нәтижесінде ауыл шаруашылығы өнімінің басым бөлігін 29%-ға ұлғайттық. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығы министрлігінің жақында өткен кеңейтілген алқа отырысында сапасыз тұқым себетіндерге субсидия бермеу жайлы сөз етілген еді. Сала жетекшісі Өмірзақ Шөкеевтің айтуынша, алқаптарға тауарлы дән еккен шаруаларға мемлекеттен қаржы бөлінбеуі тиіс. Басымдық тек элиталық, яғни асыл тұқымды себетіндерге беріліп, өнімділікті арттыру керек. Нынешняя система субсидирования. Субсидияландырудың қазіргі жүйесіне тек элиталық тұқымды тауарлық қылып сататындардың қызығушылығы артуда. Себебі шығынды мемлекет өтеп отыр. Олай болмауы керек. Өткені мемлекетті қолдау арқылы жеремген диқандар тозығы жеткен техникаларын жаңарту керек. Сондықтан субсидиялау жүйесін осы бағытқа бұру маңызды дейді министр. Уровень обновления техники. 3 жыл бұрын техниканы жаңарту деңгейі 6% болып, жақсы көрсеткішке жеткен еді. Ал былтыр 2%. Бұрындары 5000 дана техника елге әкелінетін. Қазір 2000 ғана. Бүгінде лизингтік пайыз 18. Тиімді емес. Техникаларды әкелу мен лизингті субсидиялау бағытында жұмыс істеу керек. Машиналар тиімді әрі сапалы болуы қажет. Агроөнеркәсіп кешенін субсидиялау мәселесін қайта қарау жайы бірнеше жыл бұрын қозғалған. Оған мемлекеттен қаржыны бөлу кезінде жемқорлық деректерінің кең етек жаюы себеп болған дейді мамандар. Бұл ретте министрліктің жұмысы цифрландыру жүйесіне көшірілмек. Яғни адамдардың қатысуынсыз тиісті бағыттарда субсидия беріліп, бармақ басты көз қыстылықтың жолына тосқауыл қойылады деп күтілуде. Сонымен қатар бөлінген қаржыға мониторинг жүргізіледі. Енгізілген жүйе нәтижесінде алдағы жылдары осы жылдан бастап кімнің қанша субсидия алғаны, қандай бағыттар бойынша алғаны бойынша ақпараттарға біз қол жеткізе аламыз. Және де қай субсидияның қаншалықты тиімділігін де анықтауға мүмкіндік пайда туады. Биыл жоспар бойынша 222 миллиард теңге бөлінді деп отыр. Тағы бір айта кетері, елдегі диқандарға әлде болса қажетті субсидияны алу қиынға соғып отыр. Мұны ескерген ауыл шаруашылығы министрлігінің мамандары алдағы уақытта мемлекеттік қолдаудың тағы 15 түрін қайта қарастырмақ. Арнайы талдау жасалып, қорытынды шығарылатын болады. Риат Шони, Әлібек Жүніс, Болатбек Табалдиев, қорытынды жаңалықтар, Астана. Маңғыстауда ауру малдың еті сатылып жатыр деген әңгіме шындыққа жанаспайды. Облыстық ветеринария басқармасының басшысы Шамғали Хамиев осы өңірдегі тілшімізге берген сұхбатында осылай деді. Айтуынша, құтырмадан өлген малдар сол байда өртеліп жойылады. Жалпы желтоқсан ақпан айларында облыс бойынша бас аяғы 44 ірі мал өлімі тіркелген. Барлығынан сынама алынып, ұлттық зерттеу орталығына жіберілді. Нәтижесінде 8 түйе, 6 сиыр мен 4 жылқыдан қоздырғыш белгілер анықталған. Қазір ол елді мекендерде 4 түлікті егу жұмыстары жүріп жатыр. Құтырма ауруының ауырған малдардың еттері таралып жатыр, базарлардан сатылып жатыр дейтін алып қашпа әңгімелер ешқандай шындыққа жанаспайды. Себебі құтырма ауруынан өлген малдар сол бойда өртеліп жойылады, тек қана сынама үшін бас миынан патологиялық материал алынады. Жалпы айтқанда бұл аурудан адамға жұғу фактісі тіркелген жоқ. Өлген малдар ақпан айының 12-сіне дейін өліп болған. Қазір ауру тоқтап тұр. Біз аурудың шарықтау шегі осы мезеті өтті деп ойлаймыз. Қарағанды облысында темір кремний қорытпасын өндіретін жаңа зауыт салынады. Бүгін халық алдында есеп берген аймақ әкімі Ерлан Қошанов осындай жаңалықпен бөлісті. Қазір швейцариялық компания Жәйрем елді мекенінде заманауи кәсіпорынның құрылысын бастаған. Жобаға 100 миллиард теңге жұмсалады. Ал Осакаров ауданында әктас өндіретін кәсіпорын іске қосылады. Бұл жобаны Қазақстан мен Бельгия бірлесіп жүзеге асырады. Жалпы биыл аймақта 5 ірі жоба іске қосылып, 1000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Өндірісті жаңғырту және цифрландыру бағытына 270 миллиард теңге қаражат құйылады. Жаңа жобалардың ішінде ақылды карьер мен цифрлық кен ошағы іске қосылады. Бұл жаңашылықтар аймақтағы өндіріс барысын оңтайландырып, шығындарды азайтып, бәсекелі болуға мүмкіндік береді.
Алматы облысында судьяларға байланысты айтылатын арыз шағымдар 6 есеге азайған. Бұған сот үстіне дыбыс бейне жазбаларының енгізілуі оң әсер еткен. Бұрын жыл сайын 600 шақты шағым тіркелсе, былтыр небәрі 98 болған. Өңірде өткен жылы дыбыс бейне жазбаларды қолдану арқылы 82 мың іс қаралған, бұл барлық қаралған істің 98%. Сондай-ақ 797 процесс қылмыстық түзеу жүйесінің мекемелері арқылы қашықтан жүргізілген. Тағы 22 мәжілісті республиканың басқа соттары бейне байланыс арқылы өткізді. Енді облыстық сот қылмыстық істерді электронды форматта өткізуді қолға алмақ. Оттуда нельзя будет. Бұл істерді сот залында болғандардың барлығы көре алады. Сондықтан ол жерде қандай да бір құжатты алып тастау немесе жойып жіберу мүмкін емес. Бұрын қылмыстық істер бірнеше том болып тіркелетін, оның барлығы артық шығын еді. Енді олар тек электрондық форматта болады. Ақпан айының 27-сі күні белгілі қаржыгер Ержан Тәтішевтің өліміне қатысты Таразда өтіп жатқан сот отырысында ақыштан арнайы шақыртылған криминалистердің жауабы тыңдалады. Олар сотта өздері жүргізген сараптама нәтижесін жариялайды. Ержан Тәтішевтің отбасы және оның қорғаушысының өтінішімен шетелден үш маман келген. Олардың екеуі криминалистика саласында 20 жылдан астам еңбек ететін тәжірибелі мамандар, ал біреуі ату қаруынан өлтірілген азаматтарға қатысты қылмыстық істерді ашуға маманданған. В связи с чем я хотел бы проинформировать вас и сообщить, что... Бұл іс қоғамның ерекше назарында Тәтішевтің өліміне қатысты осы кезге дейін жүргізілген сараптама нәтижелері әртүрлі. Бірінде бұл абайсызда болған өлім делінсе, екіншісінде оған қарудағы ақаулық себеп деген қорытынды шығарылған. Сондықтан осы мәселенің анық-қанығына, шынайы себептеріне көз жеткізу үшін шетелдік тәжірибелі мамандардың көмегіне жүгінуді жөн санадық. Қазіргі қазақстандық қоғам, білім беру, адами капиталды дамыту және жұмыспен қамту. Бұл тақырыптар бүгін тұңғыш президент елбасы қоржынындағы әлемдік экономика және саясат институты өткізген жиынға арқау болды. Ғалымдар, университет жетекшілері мен тәуелсіз сарапшылар бүгінде заманауи және табысты білім беру жүйесін құру маңызды десті. Айтуларынша, ол жаппай кәсіпкерлікті дамытуға және инклюзивті экономикалық өсім моделін құруға септігін тигізеді. В нашем случае, если мы говорим о Казахстане. Егер Қазақстан жайында айтар болсақ, ең басты міндет ол өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды экономикалық өмірге қосу. Қазір 28% болатын көлеңкелі экономиканың үлесін азайту. Осы мәселелерді шешу үшін реттеу және мамандарды дайындау саласында да көп жұмыс істеу керек. Өйткені көлеңкелі экономикадағы адамдардың барлығының жағдайы жақсы деп айта алмаймыз. Сол үшін оларды оқытып жаңа жұмыс орындарын ашу қажет. Бұл бизнестің міндеті. Мемлекет оған жағдай жасауы тиіс. Мемлекеттің құзыретіндегі іс ол мамандарды дайындау және қайта даярлау ғана. Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің Сириядағы ахуал бойынша шұғыл отырысы өтті. Мұнда қазақстандық тарап Астана процесі нәтижелерінің мүлтіксіз орындалуы тиіс екенін алға тартты. Және барлық қақтығысушы тараптарды шығыс Гут аймағындағы әскери іс-қимылдарды доғаруға, сосын деэскалация аймақтарында оқ атуды тоқтатуға шақырды. Бұдан бөлек Сирияда әскери қимылдарды тоқтату туралы қарардың тезірек қабылдануының маңыздылығын атады. Қарар жобасы бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында дауысқа салынады. Жиын Нью-Йоркте жергілікті уақыт бойынша сағат 11:00-де басталады. Мен барлық мүдделі тарапты шығыс Гутадағы әскери іс-қимылдарды тоқтатуға шақырам. Мұқтаж адамдарға гуманитарлық көмек жеткізілуі тиіс. 700 адамға жедел медициналық жәрдем қажет. Бұл біздің көз алдымызда болып жатқан адамзат қасіреті. Оның жалғасуына жол бермеуіміз керек. Біз әртүрліміз, біз теңбіз, біз біргеміз. Қарағандыда алдағы алғыс айту күніне орай осындай атаумен студенттік фестиваль өтті. Оған 15 түрлі ұлттың өкілдері қатысып, көпшілікті өздерінің ұлттық салт-дәстүрлерімен таныстырды. Биыл 5-ші рет өткізіліп отырған студенттер фестивалі рухани жаңғыру аясында ұйымдастырылды. Көрмеден бастау алған байқауда студент жастар 15 ұлттың салт-дәстүрі мен тарихынан сыр шертетін қойылымдар көрсетті. Жастардың достығын одан әрі нығайтып, оларды бірге ынтымақтастыққа және де бірлікке сондай ұйымшылдыққа тәрбиелеу. Фестиваль 6 аталым бойынша өтті. Оның ішінде сәндік қолтанбалы өнер, ұлттық әндер мен билер, ұлттық киім, әдеби өнер мен театр өнері бар. Әрине, бұндай фестивальдар бізге керек. Әр ұлттың салт-дәстүрін біліп жүру,
біздің еліміздегі жастарға артықтық етпейді деп ойлаймын. Оның пайдасы өте көп. Бұл жерде түпкі мақсат осы ұлттардың салт-дәстүрін дәріптеп көрсету. Мен ойлаймын, бүгін кім жеңсе де достық жеңеді деп ойлаймын. Жалпы біз әртүрліміз, біз теңбіз, біз біргеміз. Студенттік фестиваліне қатысушылардың саны жылдан жылға көбейіп келеді. Шараның негізгі мақсаты студенттердің арасында ұлтаралық қарым-қатынасты нығайтып, сырттан келетін студенттерге төл мәдениетімізді таныстырып, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуді ұйымдастырушылар. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағандыдан. Петропавлдағы Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана жаңа компьютерлік жабдықтармен жарақталады. Оған қажет 3 миллион теңгенің сертификатын Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қоры табыстады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өнер мен мәдениет қайраткерлері онда шеберлік сағаттарын өткізіп, концерттік бағдарламалар ұйымдастырды. Жалпы өткен жылы қор қызметкерлері жастардың шығармашылық және ғылыми бастамаларын қолдауға арналған 140-тан астам жобаны жүзеге асырған. Бұл қор қызметінің басым бағыттарының бірі. Бұл бағдарламалардың барлығы адам капиталын дамытуға бағытталған. Бүгінгі қоғамның басты мақсаты да осы. Жастардың жан жақты жетілуіне жағдай жасау. Қазір әлемде түрлі алаңдар бар. Кез келген адам ғаламтор арқылы соларға шығып, өзіне қажет дүниені оқып біле алады. Бұл өте маңызды. Көктем мерекесі қарсаңында Хабар телеарнасы көрерменге жаңа туынды ұсынады. Сырластар деп атау берілген телехикаяға үш құрбының тағдыры арқау болады. Әріптесім Гүлжан Көленқызы, әрі қарай. Телехикая шынайы өмірдегі оқиғаларға негізделген. Комедия жанрында түсірілгенімен әзіл мен қалжыңның артында қазір қоғамда бар қиындықтарды көруге болады. Бұл жерде үш дос, яғни үшеуінің проблемасы әртүрлі, и қазіргі уақытта мен ойымша актуалды проблемалар. Біреуінде Инстаграм болсақ, ене мен келін арасындағы мәселе, менікі бала сүйгісі келетін қыздар. Фильмде қатал ененің көңілін тауып, отбасының берекесін келтіретін келіннің рөлін актриса Гүлдария Дүйсенова сомдайды. Жаңа образ мені ұстамдылыққа үйретті, дейді актриса. Ене мен келін деген ол мәңгілік тақырып. Бұл жерде әргім өзін тану мүмкін. Оның ойынша келін құр отырмау керек. Бір жерде отырып қалмау керек, ешқашанда. Фильмдегі рөл шыдамдылыққа, төзімділікке, әр нәрсеге түсінушілікпен қарауға үйретті. Әлеуметтік өмірде жан жақты болып көрінгісі келетін қыз-келіншектердің шынайы өмірі телехикаяда Сәуленің образы арқылы көрініс табады. Жаңа кейіпкер жағынан өзімді аштым, өйткені мен өмірде өзім қатты блогер шай емеспін, қатты Инстаграмда отырмайым, ол сияқты. Содан кейін бір қазіргі сондай әйелдердің, сондай қыздардың бір мінезін түсінген сияқты болдым. Сырластар телехикаясы режиссер Еділхан Төлешовтің тұңғыш туындысы. 12 сериялы телехикаяның алғашқы бөлімдерін көрермендер 26 ақпанда 15 сағат 45 минутта Хабар арнасынан тамашалай алады. Аршын Кемелжан, Гүлжан Көленқызы, Кенже Амыраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Тәуелсіздік дәуірі» атты кітабы ел дамуының тарихын зерделеген құнды туынды. Оны тәуелсіздіктің шежіресі деуге болады. Талдықорғанда өткен арнайы жиында қоғам белсенділері мен әдебиетшілер өз ойларын осылай түйіндеді. Олардың пікірінше, бұл еңбек Қазақстанның қазіргі даму жайлы толық мағлұмат береді. Оны мұқият оқыған әр кезеңнің ұрпақтары тәуелсіздіктің алғашқы 25 жылында атқарылған ғажайып істермен жіті танысады. Қазақ телевизиясының 60 жылдығына орай Хабар телеарнасы отандық телевизияның негізін қалаған тау тұлғалар туралы репортаждар легін беріп келеді. Көбіне көп кадр сыртындағы еңбек көрермен назарынан тыс қалып жатады. Бірақ шын мәнінде операторлар, монтаж бен дыбыс инженерлері, режиссерлер мен мұрағат қызметкерлерінсіз эфирді елестету әсте мүмкін емес. Келесі сюжет телевизиялық тандемнің жарқын мысалына айналған кешенендер отбасы жайлы. Көп жылдар режиссер болып еңбек еткен Людмила Кишенина сәтті кадрды жазбай таниды. Объективтің арғы жағында еңбек еткен өмірлік жары Николай Кишенинның бейнекамерасы әлемнің көптеген қауіпті нүктелерін таспаға түсірді. Мен онымен жұмыс жасағанда жақсы кадрлар әкелетіне сенімді болатынмын. Бұл сенімі мақталды да. Кәсіби кадрлар мен бейне сюжетті дер кезінде монтаждайтынбыз. Режиссер ретінде Людмила Александровна сәтті кадрлар күтсе, әйел ретінде жолдасының іссапардан тез оралуын тілейтін. Николай Кишенин Палестина, Ирак, Пәкістан, Иран, Ауғанстан елдерінде болып, әріптесі журналист Григорий Беденко екеуі көрерменге өткір бейне сюжеттер ұсынды.
Он уникальный как оператор. У него совершенно такой необычный. Ол өте шебер оператор. Оның айналаны көру ерекше. Мұның ең бағалы қасиет екенін операторлар түсінеді. Ол қарапайым адам мән бермей өте шығатын нәрселерді байқап, кадрге жинайды. Не реагирует, да? То есть, а вот тут у Кишинина все это в кадре. Кишениндер телевизияда алғашқы сәттен бастап еңбек етті. Ол кезде ақпаратты алдын ала жазу болмаған. Отбасылық жұп тек тікелей эфирде шыңдалды. 1995 жылы хабар телеарнасы құрылған соң телевизиялық техника заман ағымымен алға дамыды. Бірақ кәсіби маманның тәжірибесі қашанда қажет. Николай Иванович бірнеше шәкірт тәрбиелеп, телеарнаның тәжірибелі мамандарының қатарын көбейтті. Репортерская уже какая-то. Репортерлердің басты мақсаты оқиға орнында бірінші болу. Жылдам монтаждап, бірінші болып эфирге беру болатын. На кнопку и первым выдать. Людмила Александровна жеті күн бағдарламасының бастауында тұрғандардың бірі. Тәжірибелі маман хабардың жүрегі саналатын мұрағаттың сақтаушысы болып қызмет етті. Мәселен, 2010 жылы Николай Кишининнің түсірген мына кадрлары жұбайының соңғы жұмыс күні болатын. Весь наш труд весь на экране. Біздің еңбегіміздің бәрі экранда. Елеусіз болғанымен өте маңызды. Кадр сыртында еңбек етсек те, ортақ жұмысымыз көрермен назарында. Гүлжан Көленқызы, Полина Чигичина, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.